Швейцария Қазақстан үшін Еуропадағы маңызды серіктес елдердің бірі. Швейцария конфедерациясының президенті Уильям Маурераның жуырда елімізге жасаған ресми сапары осының бір дәлелі. Кездесуде бірқатар келісім шартқа қол қойылды. Қазақстанда қазір 40-қа жуық швейцариялық компания жұмыс істеп жатыр. Толығырақ келесі материалымызда. Биылғы жыл Қазақстан мен Швейцария қарым-қатынасындағы маңызды кезеңнің бірі болды. Қаржы саласында ынтымақтастық артты. Астана халықаралық қаржы орталығының Цюрих, Женева, Луганы қаржы құрылымдарымен серіктестігінің келешегі зор. Бүгінгі екі жақты қарым-қатынастың күн тәртібінде инвестиция мен экономика сұрақтары өте маңызды, оларға ерекше назар аударылады. Федералдық президентпен бірге Қазақстанға 25 ірі және орта компаниялардың басшылары келіп кеткен. Оларға Қазақстанда арнайы инвестициялық дөңгелек үстел өткізілді. Ойдағыдай болатын болса, келесі жылда біз Қазақстанда швейцариялық тарапымен бірлесіп бірнеше ірі орта инвестициялық жобаларды іске асырамыз деп ойлаймыз. Швейцарияның машина құрастыру компаниясы да Қазақстанда кәсібін дамытуға ниетті. Вагондар мен автобустар шығарумен айналысатын бірлестіктің өнімдері батыс және шығыс Еуропа, Финляндия, Ресей елдеріне жеткізілді. Стали самыми активными и плодотворными. Біз темір жол техникасын шығару саласында әріптестікті кеңейтуді қалаймыз. Қазақстан нарығы біз үшін маңызды. Сіздерге озық технологиялар әкеліп, жаңа жұмыс орындарын аша аламыз. Швейцария білім, мәдениет, туризм саласында да байланысты одан әрі дамытуды көздейді. Қазақ туризм ұлттық компаниясы мен Швейцарияның Суис туризм агенттігі арасындағы ынтымақтастық туралы меморандум бірлескен жобаларды жүзеге асыруға және екі мемлекет арасында тікелей әуе байланысын орнатуға мүмкіндік береді. Қазір екі ел арасында тікелей әуе қатынасын орнату мәселесін қарастырып жатырмыз. Сонымен қатар Қазақстандағы Бурабай паркі жобасына да қолдау көрсетпекпіз. Жалпы туризм саласындағы ынтымақтастықтың екі елге де тиімді болары анық. Екі мемлекет әріптестігінің әлеуеті зор. Қазақстан, Швейцарияның ең көп жетістікке жеткен агрохимия, көлік, логистика, туризм, медицина және білім салаларымен бірге бірлесіп жұмыс істеуге мүдделі. Нұрболат Успайлы, Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Берн, Швейцария.